ақтауда жылу магистралінің 72% тозған ескірген құбырлар жоғары қысымға шыдас бермей жиі жарылып жатыр желде күніне 5-6 авария болады дейді мамандар күні жарылған құбыр 40 жылдан бері жөндеу көрмеген екен салдарынан 16 шағын аудан бір тәулік бойы жылусыз және ыстық сусыз қалған еді жөндеу жұмыстары түнде аяқталып 9 метр құбыр жедел ауыстырылды жалпы осы жылу маусымы кейін желіні жаңалау бойынша 19 жобаны жүзеге асыру бар